Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – пысықтау және қортындылау. Яғни, уақыт, жылдамдық, арақашықтық тарауын пысықтайсыңдар. Бүгінгі сабақта алған біліміңді қортындылайсыңдар. Қозғалысқа берілген есептерді қарастырмас бұрын, дескриптормен танысайық. Яғни, тапсырмаларды орындау барысында орындалатын іс-әрекеттер. Қандай іс-әрекеттер орындайсыңдар? Есеп шығаруда жылдамдық, арақашықтық, уақыт шамаларының өз ара тәуелділігін қолданасыңдар. Велосипедшінің жүріп өткен арақашықтығын анықтайсыңдар. Тік ұшақтың қозғалыс жылдамдығын анықтайсыңдар және пойыздың қозғалыс жылдамдығын анықтайсыңдар. Тік ұшақ 2 сағатта 600 км жерді ұшып өтті. Ол қандай жылдамдықпен ұшты? Арақашықтықты уақытқа бөлу нәтижесінде қозғалыс жылдамдығын анықтаймыз. Яғни, 600 бен 2 сандарының бөліндісі 300-ге тең. Демек, тік ұшақ 2 сағатта 600 км арақашықтықты ұшып өту үшін сағатына 300 км жылдамдықпен қозғалған екен. Пойыз 5 сағатта 450 км жолды жүріп өтті. Пойыздың жылдамдығы қандай? Пойыздың жылдамдығын анықтау үшін арақашықтықты уақытқа бөлеміз. Яғни, 450 мен 5 сандарының бөліндісі 90-ға тең. Демек, пойыз 5 сағатта 450 км жолды жүріп өту үшін сағатына 90 км жылдамдықпен қозғалған екен. Жиындардың қиылысуының терімділік қасиетін пайдалану үшін дескриптормен танысайық. Яғни, тапсырманы орындау үшін қандай әрекеттер орындайсыңдар? Ортақ элементтері бар жиындарды атайсыңдар. Жиындардың қиылысу операциясындағы терімділік қасиетін өрнектейтін теңдіктерді жазасыңдар. Сызбасын салып, есептеп шығарыңдар. Бұйым жасауға арналған келтектің ұзындығы 14 сантиметр. Оның бірі екіншісінен 2 сантиметрге ұзын болатындай етіп, арамен 2 бөлікке бөлу керек. Әр бөліктің ұзындығын тап. Келтектің бір бөлігінің ұзындығы екіншісінен 2 сантиметр ұзын болатындай етіп бөлу керек. Сондықтан да келтектің бір ұшынан 2 сантиметрді белгілеп алып қоямыз. Яғни, 14 пен 2-нің айырмасын анықтаймыз. Айырмасы 12-ге тең. 12-ні 2-ге бөлу нәтижесінде 6 сантиметрді алдық. 6 сантиметр келтектің бір бөлігінің ұзындығы. Келтектің бір бөлігінің ұзындығы 6 сантиметр болса, екінші келтектің ұзындығын анықтау үшін 14 пен 6-ның айырмасын табамыз. 8 сантиметр бұл келтектің екінші бөлігінің ұзындығы. Немесе, екінші тәсілмен де шығаруға болады. 6 сантиметр келтектің бірінші бөлігінің ұзындығы болғандықтан, екінші бөлігі 6 сантиметрден 2 сантиметрге артық болу керек. Сондықтан да 6-ға 2-ні қосу нәтижесінде келтектің екінші бөлігінің ұзындығы, яғни 8 сантиметрді алдық. Жауабы: келтектің бір бөлігінің ұзындығы 6 сантиметр болды, ал келтектің екінші бөлігінің ұзындығы 8 сантиметрге тең болды. Сызбамен қарастырып көрейік. Келтектің ұзындығы 14 сантиметр, бір бөлігінің ұзындығы 6 сантиметр, екінші бөлігінің ұзындығы 8 сантиметр екен анықтадық. Яғни, 2 сантиметр артық. Берілген кестеге қараймыз. Есептер құрастырып, оларды шығар. Кері есептер құрастырып көр. Балалар, алдымен берілген нысандардың мүмкін болатын қозғалыс жылдамдығын анықтап алайық. Автобус сағатына 65 км жылдамдықпен жүруі мүмкін. Ұшақ сағатына
400 километр жылдамдықпен жүруі мүмкін. Жаяу жүргінші сағатына 5 километр жылдамдықпен жүруі мүмкін. Ал жүк көлігі сағатына 45 километр сағат жылдамдықпен жүруі мүмкін. Велосипедші сағатына 18-15 километр жылдамдықпен жүруі мүмкін. Енді осы нысандардың біреуін алып, есеп құрастырайық. Ұшақ сағатына 400 километр жылдамдықпен 6 сағат ұшатын болса, қандай арақашықтықты ұшып өте алады? Уақыты 6 сағатта сағатына 400 километр жылдамдықпен қозғалған. Арақашықтықты анықтау үшін 400 бен 6-ның көбейтіндісін табамыз. 400 бен 6-ның көбейтіндісі 2400-ге тең. Демек, арақашықтықты анықтау үшін біз қозғалыс жылдамдығын уақытқа көбейттік. Нәтижесінде ұшақтың сағатына 400 километр жылдамдықпен 6 сағат ұшқанда жүріп өткен арақашықтығы 2400 километр екен анықтадық. Енді балалар, осы берілген есепке кері есептер құрастырамыз. Кері есептер дегеніміз не? Есімізге түсіреміз. Кері есептердің мазмұны, онда берілген санды деректер ұқсас болады. Есептің біреуінде берілген сан келесі есепте белгісізге айналады, ал есептің біреуінде белгілі санды деректер екіншісінде белгісізге айналған есептер кері есептер деп аталады. Бір есепке құрылған кері есептер бір-бірімен өзара кері есептер болады. Ендеше, бірінші есепте арақашықтық белгісіз болды, ал екінші есеп құрастырғанда арақашықтық белгілі, уақыт белгілі, енді жылдамдықты белгісіз дерекке айналдырамыз. Яғни, ұшақ 6 сағатта 2400 километр арақашықтықты ұшу үшін қандай жылдамдықпен қозғалған? Қозғалыс жылдамдығын анықтау үшін арақашықтықты уақытқа бөлеміз. Яғни 2400 бен 6 сандарының бөліндісі 400-ге тең. Демек, ұшақ сағатына 400 километр жылдамдықпен қозғалған екен. Үшінші есепке назар аударамыз. Енді уақыт белгісіз, жылдамдық белгілі, арақашықтық белгілі. Уақытты анықтау үшін арақашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлеміз. Яғни 2400 бен 400 сандарының бөліндісі 6-ға тең. Демек, ұшақ 2400 километр арақашықтықты сағатына 400 километр жылдамдықпен 6 сағатта ұшып өткенін анықтадыңдар. Автобус сағатына 65 километр жылдамдықпен 8 сағат жүрді. Автобус қандай арақашықтықты жүріп өтті? Автобустың арақашықтығын анықтау үшін қозғалыс жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Нәтижесінде автобустың 520 километр жүргенін анықтадық. Оған кері есеп, қозғалыс жылдамдығын анықтау үшін арақашықтықты уақытқа бөлу нәтижесінде автобустың сағатына 65 километр жылдамдықпен жүргенін анықтадық. Ал уақытты табу үшін арақашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлу нәтижесінде 8 санын алдық. 8 сағат бұл автобустың 520 километр арақашықтықты сағатына 65 километр жылдамдықпен 8 сағат жүріп өткенін білдік. Сабағымызды қорытындылайық. Есептерді шығару барысында жылдамдық, уақыт, арақашықтық шамаларының өзара тәуелділігін пайдаландыңдар. Ортақ элементтері бар жиындарды атап, жиындардың қиылысу операциясындағы терімділік қасиетін өрнектейтін теңдіктерді жаздыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.
Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы әдептілік ар-ұят адамдықтың белгісі. Жай сөйлеммен құрмала сөйлем. Бүгінгі сабақта жай сөйлеммен құрмала сөйлемнің бір-бірінен өзгешелігін білесіңдер. 54-ші жаттығуға назар аударамыз. Бағанның екі жағындағы сөйлемдерді оқып, өзара салыстырыңдар. Оқушылар тәртіпті. Оқушылар тәртіпті болса, ұстаз қуанады. Қандай айырмашылықты біліп тұрсыңдар? Яғни сол жақтағы сөйлемде бір ғана ойды білдіріп тұр. Ал оң жақтағы сөйлем екі ойды білдіріп тұр. Екі жай сөйлем бар екен. Ауылдан атам келді. Ауылдан атам келсе, мен қуанамын. Сол жақтағы сөйлемде бір ойды білдіріп тұр. Ал оң жақтағы сөйлемде екі ойды білдіріп тұр екен. Әжем жіп иірді. Әжем жіп иіріп, одан кеудеше тоқыды. Сол жақтағы сөйлемде бір ойды білдіріп тұр. Яғни әжесінің жіп иіргенін айтып тұр. Ал екінші сөйлемде әжесі жіп иіріп, одан кеудеше тоқығанын айтып тұр екен. Олай болса, балалар, бұлар құрмала сөйлем екен. Құрмала сөйлем дегеніміз не? Екі, немесе одан да көп жай сөйлемнен құралған сөйлемді құрмалас сөйлем дейміз. Мысалы, Шолпан келіп, мені театрға ертіп кетті. Неше жай сөйлемнен тұр? Екі. Біріншісі, Шолпан келіп, екіншісі, мені театрға ертіп кетті. Қазақ жазушысы Ыбырай Алтынсаринның әңгімелерінде құрмала сөйлем өте көп қолданылған. Оның «Надандық» атты әңгімесінің мәтінінде үш жай сөйлем кездеседі. Қалғандары құрмала сөйлемдер. Олай болса, қандай қорытынды шығаруға болады? Күрделі ойды білдіру үшін көбінесе құрмала сөйлем қолданылады екен. Жай сөйлем қанша жайылма болғанымен күрделі ойды жеткізе айтып, ұғымды етіп беруге жарай бермейді. Сондықтан ауызша сөйлеуде де, көркем әдебиетте де құрмала сөйлем көп қолданылады. Олай болса, балалар, құрмала сөйлемнің тыныс белгісі қандай болады деп ойлайсыңдар? Ойланыңдаршы? Құрмала сөйлемнің құрамындағы жай сөйлемдердің арасына көбінесе үтір қойылады екен. Балалар, бізге сөйлемдер берілді. Қазір сол сөйлемдерді оқиық. Күн бұлттанып, жаңбыр жауды. Балалар көмекке келді, жұмыс тез бітті. Жапырақ сарғайды. Күн ашылды. Арман жылдам жүгірді. Қозы еркінсіп, оған жабыса түсті. Балалар, енді осы берілген сөйлемдерді жай сөйлемге және құрмала сөйлемге бөліп жазамыз. Ойланыңдар, қайсы жай сөйлем, қайсы құрмала сөйлем болады? Олай болса, тексеріп көрейік. Жапырақ сарғайды. Күн ашылды. Арман жылдам жүгірді. Бұлар қандай сөйлем екен? Жай сөйлем екен. Енді құрмала сөйлемдерді оқимыз. Күн бұлттанып, жаңбыр жауды. Балалар көмекке келді. Жұмыс тез бітті. Қозы еркінсіп, оған
жабыса түсті. Енді балалар, осы құрмала сөйлемдерді дәптерімізге жазып аламыз. Жалғасын тап. Бізге құрмала сөйлемдер берілген, алғашқы жай сөйлем берілген. Біз енді екінші жай сөйлемді табамыз. Ойланамыз. Күз келіп, келесі жай сөйлем қандай болуы мүмкін? Құстар жылы жаққа ұшты. Жел соғып, екінші жай сөйлем табамыз. Боран болды. Қыс суық болса, жаз ыстық болады. Күн суытып, су қата бастады. Балалар, осы құрмала сөйлемдерге қарайықшы. Араларына қандай тыныс белгісі қойылды? Жай сөйлемдерің арасына өтір қойылды. Соңынан нүкте қойылып тұр екен. Балалар, біз ауарайы туралы халық болжаммен танысайық. Құр мен шіл қар астын паналаса, кешікпей-ақ боран болады. Бозторғай ұясын ойпанға салса, жаз қуаң болады. Бозторғай ұясын биікке салса, жаз жауынды болады. Дуадақ қыста-қыстап қалса, қыз жайлы болады. Қамыс торғайы ұясын биікке салса, жаз жаңбырлы болып, су көтерледі. Бұлардың барлығы құрмала сөйлем екен балалар. Ең соңғы сөйлемге назар аударайықшы, неше жай сөйлемнен тұр? Үш жай сөйлемнен тұр екен. Біріншісі, қамыс торғайы ұясын биікке салса. Екіншісі, жаз жаңбырлы болып. Үшінші жай сөйлем, су көтерледі. Балалар, бізге сөйлемдер берілді. Жай сөйлемдер. Біз енді осыны құрмала сөйлемге айналдырып жазамыз. Күз келді. Күн суытты. Жаңбыр жауды. Адамдар жылы киінді. Оқушылар мектепке барды. Сабақ оқыды. Ал енді осылардан құрмала сөйлемдер жасаймыз. Олай болса қазір балалар, тексеріп көрейік. Күз келіп, күн суытты. Жаңбыр жауып, адамдар жылы киінді. Оқушылар мектепке барып, сабақ оқыды. Бұлар құрмала сөйлемдер. Яғни, күрделі ойды білдіріп тұр екен. Балалар, сөйлем екіге бөлінеді. Жай сөйлем және құрмала сөйлем болып. Жай сөйлем жалаң және жайылма болып екіге бөлінеді. Жалаң сөйлем дегеніміз не? Бастауыш пен баяндауыштан тұратын сөйлемді жалаң сөйлем дейміз. Ал жайылма сөйлем дегеніміз не? Тұрлаулы мүшелермен қатар, тұрлаусыз мүшелер болса, ол жайылма сөйлем болады екен. Балалар, бүгінгі сабақта біз нені білдік? Жай сөйлем мен құрмала сөйлемнің бір-бірінен өзгешелігін анықтадыңдар. Жай сөйлемдерді құрмала сөйлемдерге айналдырдыңдар. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Сабақтың тақырыбы жануарлар
энергияны қайдан алады? Бүгінгі сабақта қоректік тізбек туралы білесіңдер. Қоректік тізбектің құрылымымен танысасыңдар. Энергияның қоректік тізбек арқылы таралуын түсінесіңдер. Түрлі ағзаларды қоректену түріне қарай ажыратасыңдар. Қоректік тізбек құрастырып, үйренесіңдер. Өсімдіктердің күн сәулесінен энергия алып, алған энергияны пайдалана отырып, фотосинтез үдерісі жүретінін алдыңғы сабақтан білген болатынбыз. Фотосинтез үдерісі арқылы қоректік зат түзіледі. Осы энергия мен қоректік затты адам және жануарлар қалай алады? Энергияның таралу жолына сызба құрастырып көрейік. Мысалы, далада саңырауқұлақ өсіп тұр. Ол күн сәулесінен энергия алып, қоректік зат түзеді. Саңырауқұлақты бунақ денелілер келіп, жейді. Олар да өсімдікті жеу арқылы энергия мен қоректік затталады. Ал бунақ денелінің бақа жейді. Ол да өзінің бойына энергия мен қоректік затты қоса алады. Бақаны жылан жейді. Бақаның бойындағы энергия мен қоректік затты ол бірге жұтады. Ал жыланды жылан жегіш бүркіттер азық етеді. Бүркіт те жыланның бойындағы энергия мен қоректік затты алды. Міне, осындай тізбектер арқылы өсімдік бойындағы энергия мен қоректік заттарды жануарлар алады екен. Дәнді дақылдардың дәнімен тышқан қоректенеді. Ол да өсімдіктегі энергия мен қоректік затты алады. Тышқанды түлкі жейді, ал түлкіні бүркіт жейді. Бүркіт пен түлкі қоректену арқылы өз бойларына энергия мен қоректік затты алады. Мысалы, сиыр өсімдікпен қоректенеді. Сиыр өзінің бойына өсімдіктегі энергия мен қоректік затты сіңіреді. Ал адам сиырдың етін жеп, сүтін ішу арқылы сиырдың денесіндегі энергияны және қоректік затты өзінің бойына сіңіреді. Кез келген тірі ағзаның тіршілік етуі үшін энергия қажет. Жануардың кейбірі өсімдікті, ал кейбірі басқа жануарды қорек ету арқылы энергия алады. Өсімдікті өсімдік қоректілер жейді, ал өсімдік қоректілерді жыртқыштар жейді. Осындай сызбаны қоректі тізбек деп атаймыз. Қоректік тізбек қысқа және ұзақ болып бөлінеді. Адамның энергия алу тізбегі қысқа, ал жылан жегіш бүркіттің қоректену тізбегі ұзақ тізбекке жатады. Осындай кез келген қоректік тізбекте энергия бір ағзадан екінші ағзаға кеміп отырады. Себебі алған энергиясын қозғалу, тіршілік ету әрекеттеріне жұмсайды. Сол себепті энергия азаяды. Оны келесі тізбектегі жануар жейді. Ол да алған энергиясын тіршілігіне жұмсайды. Табиғаттағы энергияның таралуы осылайша бірінен біріне аз мөлшерде беріліп отырады. Күн энергиясының таралу үдерісін есімізде сақтайық. Күн энергиясы, өсімдіктер, өсімдік қоректілер, жыртқыштар. Енді қоректік тізбектерді салыстырып көрейік балалар. Осы тізбектердің ұқсастығы мен айырмашылығын ажыратайық. Ең бірінші, екі қоректік тізбектің қандай ортаға тән екенін анықтап алайық. Сызбада байқалып тұрғандай, солтүстік полярлық белдеу,
қысы, жазы, суық аймақта тіршілік ететін жануарлардың қоректік тізбегі. Морж бен итбалық теңіздегі шаян, ұлу, теңіз шаянымен қоректенеді. Моржды касатка жейді, ал итбалық пен ағайу қоректенеді. Мына тізбекте қоңыржай белдеу, қысы суық, жазы ыстық аймақта тіршілік ететін жануарлардың қоректік тізбегі берілген. Осы сызбаға қарай жануарлар мен өсімдіктер жер шарының барлық аймақтарында тіршілік ететінін білуге болады. Жануарлардың тіршілік ету ортасына байланысты, олардың да бейімделуі белгілі бір ортаға тән жүреді. Осыған байланысты қоректік тізбек те құрылады. Мысалы, жалпақ жапырақты және аралас ормандарда жайылымдық қоректік тізбектер кең таралған. Оған мынандай қоректік тізбектерді жатқыза аламыз. Тізбектің ең алғашқы сатысына түрлі шөптер, жеміс жидектер, ағаш қабығы, жаңғақтар, ал келесі сатысына өсімдік қоректілерді жатқызуға болады. Оған елік, бұлан, қоян, тиін, тышқан, бұғыны жатқызуға болады. Бұл өсімдік қоректілерді жыртқыштар аулайды. Атап айтсақ, түлкі, қасқыр, сусар, аққыс, сілеусін, үкі. Қылқан жапырақты ормандардың да бар екенін сендер жақсы білесіңдер. Ол ормандағы өсімдіктерге күн сәулесі аз түскендіктен онда ылғал мол болады. Сондықтан оның қоректік тізбегінің бірінші сатысы мүк, қына, бұталар алады. Бұл өсімдіктерді өсімдік қоректілер жейді. Оларды қоректік тізбектің екінші сатысына орналастырамыз. Мысалы, бұғын алайық. Ал үшінші сатыда осы өсімдік қоректілермен қоректенетін жыртқыштар. Оларға мысал ретінде аюды алайық. Қоректік тізбектермен таныса отырып, ондағы өсімдіктер мен жануарлардың түрлерін есте сақтадық. Өсімдік қоректілер мен жыртқыштар ажырата алдық. Енді балалар сендермен артығын тап ойынын ойнайық. Мұқият тақтаға қарап, ойланып жауап беруге тырысыңдар. Бүркіт, тиін, ағаш, балық. Жауапты тексерейік. Артығы балық. Тамаша балалар, екінші қатарға назар аударыңдар. Аю, гүл, жаңғақ, балара. Артығы қайсы? Тексерейік. Жаңғақ. Өте жақсы балалар. Үшінші кезекке қараңыздар. Қоян, түйе, бүркіт, сәбіз. Артығын тап. Тексереміз балалар. Артығы түйе, жарайсыңдар. Енді соңғы тапсырма. Жылқы, түлкі, бидай, тышқан. Артығы жарайсыңдар. Артығы жылқы. Балалар, бұл тапсырманды өте жақсы орындадыңдар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Қоректік тізбек туралы біліп, оның құрылымымен таныстыңдар. Энергияның қоректік тізбек арқылы таралуын түсіндіңдер. Түрлі ағзаларды қоректену түріне қарай ажыратып, қоректік тізбек құрастырып үйрендіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!